Құрметті телекөрермендер, кеш жарық. Осы аптада болған басты жаңалықтарды тағы бір еске алып, бағдарламамызды басталық. Апта тынысының жұмысын жүргізетін бүгінгі таңда мен Жандос Хамза, ал бүгінгі бағдарламамыздан көретіндеріңіз алдымен аңдатпамызда. Қазақстанда жаңа зейнетақы реформасы әзірленуде. Бұдан бірқатар депутаттар мен кәсіпкерлер қауіптенгендей, бизнес өкілдері тоқырауға ұрынып, жәбір көре ме? Мемлекеттік қызметкерлердің мәртебесі. Тасқала аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы мен аудан тұрғыны арасындағы дау жанжал осы аптада облыстық тәртіптік кеңесте қаралды. Қаламызда күн санап жаңадан бой көтерген әкімшілік ғимараттар мен түрлі бизнес және сауда орталықтарының қарасы көбейсе де арнайы автотұрақ қарастырылмай келеді. Өткен аптаның басындағы Астана күні мейрамында шаһарымыздың 396 отбасы қоныс тойын тойлады. Бұдан бір-екі апта бұрын парламент мәжілісі депутаттарының талқылауында болып, бірқатар депутаттардың өзі бұлай болуы мүмкін емес деп таңғалып, қабылдаудан бас тартқан зейнетақымен қамту туралы заң жобасы осы аптада сенаттан да сүрінбей өтіп, президенттің қол қоюына жолданды. Сонымен қазір елімізде жаңа зейнетақы реформасы әзірленіп жатыр. Ол қандай реформа десеңіздер, ел халқы бұған дейін бәрі бірыңғай базалық зейнетақы алып келсе, енді 2017 жылдың екінші жартыжылдығынан бастап зейнеткерлерге үш деңгейлі зейнетақы тағайындалып табысталмақ. Біріншісі базалық зейнетақы, екіншісі жұмыс берушілердің 5%-дық жарналарына төленетін зейнетақы, ал үшіншісі халықтың 10%-дық өз жарнасы. Бұл заң еліміздегі жұмыс берушілерге, мысалы бизнесмендерге оңай соқпасы шындық. Сондықтан кәсіпкерлердің құқы мен мүддесін қорғап жүрген тұлғалар мен бірқатар депутаттар барынша заңды қабылдатпауға да тырысты. Олардың ойынша жаңа заң қабылданып, көптеген жұмыс берушілердің кірістері кеміп, жұмысшылардың да жалақылары төмендемек. Тақырыпты толығырақ біздің астаналық тілшілеріміз анықтап білмек болды. Осылайша Қазақстанда зейнетақы төлеу жүйесіне ауқымды өзгерістер енді. Зейнетақымен қамту туралы жаңа заң жобасы мәжілістен өтіп, сенатқа жетіп, бірауыздан бекітіліп, президенттің қол қоюына жіберілді. Жаңа заңға сәйкес 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап қазақстандықтар 3 деңгейлі зейнетақы алады. Базалық зейнетақы, жұмыс берушілердің 5%-дық жарналарынан төленетін зейнетақы және өзінің 10%-дық жарнасы. Жұмыс беруші төлейтін 5%-дық жарнаны отандық кәсіпкерлердің қалтасы көтермейді деген пікір бар. Бүгінгі басқосуда кәсіпкерлер палатасы мәселені құзырлы министрлікпен тағы бір шолып шықты. Если мы посмотрим на опыт Швеции, то Швеция тәжірибесі бойынша біріктірілген үстемақы 18,5% құрайды. Оның 11%-ын жұмыс беруші төлейді. Ал Италияда 18,9% тек жұмыс беруші төлейді. Еуропада жалпылай жұмыс берушінің қатысуы 9%-дан төмен емес. Ал көрші Ресейде жұмыс беруші 22%-ды, Беларусияда 28%-ды төлейді. Бұл жарнадан салық ұсталмайды. Алайда кәсіпкерлер палатасының өкілдері қазақстандық бизнестің 5%-дық жарнаны өтеуіне шамасы жетпейді деп шырылдады. Я имею в виду производительность труда. Те примеры, которые вы приводили. Мәселе еңбек өндірісінде. Сіз келтірген мысалдарда еңбек өндірісі 15 есе көп. Олардың бизнестегі өндірісі әлеуметтік жауапкершілікке осынша қаржы құюға мүмкіндік беріп отыр. Қараңыз, біздің бизнестің жағдайы қандай? Валютаның ауытқуы Ресей импортының өсуіне әкелді. Қазақстандық өндіріс көлемінің азайғанын көрсетіп отыр. Во что это выльется для производство. Бұл неге келеді? Қаншама кәсіпорын жабылуы мүмкін? Сіздер соны ойлауларыңыз керек. Өздеріңізге оңай схеманы салып отырсыздар. Егер кәсіпорын болмаса, сізде жұмыссыздар көбейеді де бюджеттен жәрдемақы төлеп, қазынаға шығын келеді. Жекелеген экономистердің есебі бойынша бұл орайда ресми түрде жұмыс істемейтін адамдар зардап шегеді. Бұлар өзін өзі жұмыспен қамтығандар. Олардың саны 3,5 миллион адамды құрайды. Бұл азаматтар тіпті базалық зейнетақыдан да қағылады. Жаңа заңға сәйкес базалық зейнетақы бәріне бірдей төленбейді. Қарттығын қамсыз өткізгісі келетіндерге қазірден бастап тыным таппай жұмыс істеу керек. Себебі енгізілген өзгеріске сай, егер азамат ондаған жылдар бойы қорға бір тиын да аудармаса, ақшадан қағылады. Яғни жасы келіп жұмыстан босағанда базалық зейнетақысының көлемі 10,000 теңгеден араспайтын болады. Қысқасы, үкімет зейнетақы еңбек өтіліне сай төлейді. Ал 1998 жылдың 1 қаңтарына дейін 6 айлық стажы болатын болса, оған республикалық бюджеттен ортақ зейнетақы төлене береді. Әсел Мәбдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Қазақстандықтардың жиған терген зейнетақы жинағына инфляциядан қауіп төніп отыр. Ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетовке сауал жолдаған депутат Ольга Кикаленко зейнетақы қорын инфляциядан қорғауды сұрады. Бұл мәселені көтеруге сайлаушылардан келген үндеулер себеп болған екен. Мәжілісменнің айтуынша, бірыңғай зейнетақы жинақтау қорының 2013 жылдағы активтер кірісі мен 2014 жылдағы кірісі инфляциядан төмен. Бұл жағдай зейнетақы қорындағы қаражаттың құнсыздануына кеп соғады.
қазақстандықтардың зейнетақы қорына деген сенімі жоғалады, дейді депутат. Өздеріңізге мәлім, бірыңғай зейнетақы жинақтау қоры толық Қазақстан үкіметінің үлесінде, ал 2019 жылға дейін бірыңғай зейнетақы жинақтау қорын дамыту, қызмет көрсету сапасын жақсарту стратегиясы қабылданғаны есімізде. Алайда қордағы қаражатты сақтау қорғау мәселесі жайында сөз жоқ деп алаңдады бас банкир Қайрат Келімбетовке жолдаған сауалында. Но по вышеназванным данным доходы как 2000... Жоғарыда аталған мәліметтер бойынша 2013 жылдағыдай 2014 жылыда кіріс инфляциядан төмен. Бұл зейнетақы қорында жиналған қаражаттың құнсыздануына әкеп соғат деген сөз. Қазақстандықтардың зейнетақы қорына деген сенімін онда қаражат жинауға деген ниетін жоғалтады. Елімізде мемлекеттік қызметке кіру үшін талаптар тағы да қатаңдатылады. Және бірнеше кезеңмен жүргізіледі. Сондай-ақ, мемлекеттік қызмет істері туралы заңға тағы да өзгеріс енгізіледі. Мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі төрағасының орынбасары Саян Ахметжан бұл жайында арнайы өткен бір баспасөз мәслихатында айтты. Жалпы мемлекеттік аппараттың бәсекеге қабілеттілігін жетілдіріп отыру үшін және мемлекеттік қызметте саланың нағыз мамандарын тарту мақсатында азаматтық секторларда мамандар тартылып отырады. Олар ашық байқау арқылы өте алады. Олардың тәжірибесі назарға алынады, кейіннен мемлекеттік қызмет академиясында білімдерін жетілдіру үшін оқытылмақ. Командамен көшуге рұқсат етілетін мемлекеттік қызмет түрлері болады. Сондай-ақ Саян Ахметжан командалық көшуге рұқсат етілетін лауазымдарды атады. Бір мемлекеттік қызметтен екінші мемлекеттік қызметке көшуі қаржылайтылады, толығымен алынып тасталады деуге де болады. Дегенмен саяси мемлекеттік қызметтегі бірінші тұлғаларға қызмет ететін лауазымдар ғана көше алады. Олар кеңесшілер, көмекшілер, баспасөз хатшылары. Өзге мемлекеттік қызметтегі ішкі ауысулар мемлекеттік қызметкерлер арасындағы ашық байқау арқылы өткізіледі. Ал бұл салаға бірінші рет жұмысқа тұрушылар үшін үш кезеңдік байқау өткізіледі. Үміткер мемлекеттік қызмет қай мемлекеттік орган конкурс жариялап мемлекеттік қызметке шақырады, сол әңгімелесуіне қатысады. Бірақ ең басты, ең мемлекеттік қызметке кірердің алдында осы қоғамдық, сосын коллегиалдық осындай жаңағы комиссияның әңгімелесуінен өтеді. Сонда жаңағы өзінің сыбайластыққа, жалпы патриоттық сезімі, басқа жаңағы мемлекеттік қызметтің қандай қағидалары бар, соған сәйкес соны анықтауға мүмкіншілік беріледі. Сол себептен біз ойлаймыз, осы кірердің алдында осы мәселелер өте маңызды, әрі қарай ол қызметке үміткерге себеп болатын шешім қабылдағанда оны. Мемлекеттік қызметке қабылдану қанша жерден қиындатылса да, қазір қызметшілер үшін кіргеннен сол қызметін сақтап қалу аса қиын болып тұр. Өңірімізде көбімізге әлеуметтік желі арқылы кең таралған Тасқала аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы мен аудан тұрғыны арасындағы дау жанжал осы аптада облыстық тәртіптік кеңесте қаралды. Естеріңізде болса, өткен тәртіптік кеңесте де Жаңақала ауданындағы мемлекеттік қызметкерлердің бірін-бірі боқтап балағаттасуы тәртіптік кеңеске қаралып талқыға салынған. Ал бұндай бассыздықтың аймағымызда тағы да қайталануы тәртіптік кеңес мүшелерінің шындап ашуын тудырды. Тақырыпты толығырақ сюжетімізде тарқатамыз. Тәртіптік кеңестің талқысына келіп түскен төрт мәселенің ішінен мемлекеттік қызметшілерге, соның ішінде биліктегілерге күйе жағар ең түйткілі де Тасқала аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басшысы Бауыржан Имашевтің ғаламтордың YouTube желісінде жүрген атышулы видеосы болып шықты. Жаңа жылдық шарадан өз сөзімен айтқанда шаршаңқырап тараған бөлім басшысы есік аузындағы келіншектің аяғын басып, ақыр соңында бірін-бірі боқтап балағаттаған. Мойындаймын. Балағаттап жүрдім, мен шыдай алмадым, тағы жұрттың көзінше бәрін айтып отырасың. Бірақ екінші күні ол кісіге мен өзім үйіне барып, артық кеткенім үшін кешірім сұрадым. Ол кісі де өзі маған менен де кешірім сұрап, менен де артық кетіппін деп жаңағы екеуміз бір шешім келіп қол алыстық. Соңынан кешірім сұрасып, өзара келістім деген бөлім басшысының байыпты сөзін естіген тәртіптік кеңес мүшесі Кеңес Абсатиров әпсәтте ашуға мініп, бұндай бассыздықтар бізде жиі қайталанып жатпаса басылған жоқ деп, мұндай мемлекеттік қызметкерлер жұмысында қалдырылмау керектігін айтып, жазаға тартуды сұрап лайықты. Алайда жағдайды дауысқа салуда Имашевтің соңғы ескерту алып қызметінде қалуын қолдап кеңес мүшелерінің көпшілігі қолдарын көтерді. Бұжырым соответствие ставлю на голосование. Кім қолдайды?
Кім қарсы? Решение принято большинством. Жыл басынан бері өңіріміздегі мемлекеттік қызметкерлердің қызметіне сай келмес, мінез көрсетіп бейне түсірілімге түсіп танылуы бірінші мәрте емес. Я говорю, я сам работал тоже и в государственной службе. Бір емес, екі емес, бұндай жағдайлар бізде тенденцияға айналып барады. Менде күнінде мемлекет қызметкер болғанымын. Осында бір адамның кесірінен ел ішінде мемлекет қызметкерлердің бәрі осында екен деген ой туындап, түсінік қалыптасады. Сол себепті мен оны қызметіне сай емес деп қызметінде қалдырылмауын сұрағанымын. Кеңеске келіп түскен қалған үш мәселенің бірі талқылауға келмес шикі болып шықса, қалған екі мәселеде де көзге түсіп тұрған жемқорлық пен құқық бұзушылық көріністері табылмады. Адамдар айдай әлемге де сыймайды, ал көңілі кең жандар аядай жерде де бір-біріне орын беріп сыйлайды деген сөз осындай жағдайдан айтылды дегенге қалай сенбейсіз? Дала кең болғанмен қаланың таршылығынан ерсілі-қарсылы ағылған адамдар бір-біріне қағыла бірінің бірі аяғын басып жатса, осы таршылықтан көліктерде көшеде күніге соқтығысып жататынына да куә болып жүрміз. Өткен жылда бейресми мәліметтеріне сүйенсек, облысымызда сырттан бірнеше мың көлік кіргізіліп, қазіргі күнде көлік саны өз өңірімізде 100 мыңға жақындаған. Ал көп көліктің жүрісіне шағын шаһар көшелері әрине таршылық қылады. Онымен қоса біздің қаламызда көптеген ғимараттардың алдында арнайы автотұрақтар да қарастырылмаған. Оған орын тапша, сол себепті көше бойына қойылған көліктердің кесірінен жүрген көліктер кептеліске ұрынбақша. Тақырыпты толығырақ тілшіміз тарқатсын. Бүгінде сақтық шарасын бірінші кезекте ойлайтын уақытта ақылы автотұрақтардың көмегіне 5-ші жүргізушінің үшеуі жүгінері хақ. Алайда мұндай автотұрақ үй маңынан табыла қалса игі. Аталмыш жағдай автотұрақ мәселесінің бір шеті ғана. Ал қаламыздың әлеуметтік маңызы бар емханалар мен ауруханалар, әкімшілік ғимараттар мен мәдениет ошақтарында көлік қоятын орын таба алмай қиналып қалатын жағдайлар тұрғындар арасында жиі ұшырасып жататыны жасырын емес. Нәтижесінде кейбір жүргізушілер шарасыздықтан көліктерін көше жағалап қойса, ал енді бірі тұрғын үй ауласына телміртіп қоюды әдетке айналдырды. Көшедегі машинаның тоқтаған жерлері жоқ деп айтуға болады. Бар жерлеріне өте ыңғайсыз машиналарға тоқтауға. Және сондай жерлерден қауіпсіздік көбірек болады. Машина айналып шыққан кезде авария жағдайы туғызады. Біздің парковочный орындарымызды кішкене үлкейтіп, біздер аварийный ситуациялар создавать етпей қалады. Особенно осындай торговый дома, медучреждениялардың алдында қиындау кішкене. Енді былай особо претензия жоқ. Аймағымыздағы әкімшілік полиция басқармасының берген мәліметіне сәйкес, қазіргі таңда облысымызда 196 мыңнан жоғары көлік бар болса, оның 103 мыңға жуығы Орал қаласының көшелерінде серуен құруда екен. Осыған орай автотұрақ мәселесінің шешілуіне қаламыздағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі автотұрақ санынан бейхабар бола тұрса да, жағдай бақылауда тұрғандығын айтып ақталуда. Сала мамандарының айтуынша, бір көшеге немесе ғимарат алдына қосымша автотұрақтар қою жағдайы инженерлік желілердің болмауымен қатар қаражаттың бөлінуі неде байланысты екен. При разработке, при проведении работ по қаламызда автотұрақтарға қатысты айтар болсам, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі мен сметалық құжаттарды қарастыру барысында автотұрақтарды қосу мәселесі айтылып келеді. Бірақ бұл кейде мүмкін болмайды. Өйткені қаламыздағы ғимараттардың тығыз орналасуымен қатар инженерлік желілердің бар болуы басты кедергі болмақ. Ал әкімшілік полиция қызметкерлері тарапынан ұсыныстар түсіп жатса, біздер жағдайды бақылауға алып, белгіленген нысанға арнайы комиссия арқылы тексеріске шығамыз. Биылдыққа да қала көшелерінде жол жөндеу жұмыстары жүргізілуде, бірақ автотұрақтың қарастыру жайы некен саяқ. Сонымен автотұрақ мәселесі реттелмей, Достық даңғылы мен Евразия сынды көшелерінде желеп орын алар кептеліс жағдайлары реттелмейтінге ұқсайды. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті телекөрермен, енді әдеттегідей бағдарламамыздың дәстүрімен бүгінгі қаржылық шолу айдарымызда біздің айдарымыздың тұрақты шолушысы һәм тілшіміз Эльмира Рахмешованың да біраз айтары бар. Эльмира, студияға қош келдің. Рахмет, жұлдыз. Осы апта мен евроның құнының төмендеп құлдырап жатқандығын естідім. Былтырғы жылдың аяғында рубль құны құлдыраса, ал биылғы жылы рубльдің бұлай төмендеуінің себебі неде? Рахмет, жандос. Армысыздар, құрметті телекөрермен, осы және өзге де мәліметтерді мен алдағы қаржылық шолу айдарында толығырақ тарқатып айтып бермекпін. Ендеше арнамыздан алыстамаңыздар.
Еуро күн санап құдын жоғалтып жатыр. Оған басты себеп Грекиядағы саяси жағдай. Бұл елдің халықаралық кредиторлар алдындағы қарызы 320 миллиард еуродан асқан, ал грек үкіметі болса қарызды қайтарудан ашық бас тартқан тұғын. Енді Еуроодақ пен Афина ортақ келісімге келе алмаса, Грекия одақтан шығып, ортақ валютаны қолданып құқығынан айырылуы мүмкін. Бұл жалпы Еуроодақ экономикасына кері әсер етері сөзсіз. Қазірдің өзінде Грекиядағы жағдайға байланысты еуро көрсеткіші түсіп жатыр. Дегенмен отандық экономистер евро бағамы Қазақстан нарығына кері әсер етпейді деп сендіруде. Экономист Айдар Құсайыновтың пікірінше, валюта саясы және әкімшілік тұрғыдан қатаң реттеліп отырса, оған ештеңе де әсер ете алмайды. Яғни жан-жақты бақылаудағы теңге бағамы өзгермейді. Ресей рублі екі есе құлдырағанда да құнын жоғалтпаған ұлттық валютамызға евроның жайыда зиянын тигізе қоймауы тиіс. Еуроодақ қазақстандықтар үшін визалық режимді жеңілдетуге дайын. Бұл туралы орталық коммуникациялар орталығында Қазақстанның сыртқы істер министрлігінің орынбасары Экспо 2017 халықаралық көрмесінің комиссары Рәпіл Жошыбаев мәлім етті. Мемлекет басшысының тапсырмасымен қазақстандықтар үшін визалық режимді жеңілдету үшін Еуропалық одақ елдерімен келіссөздер жүргізілуде. Өз кезегінде Еуропалық одақ мемлекеттері осы бағытта жұмыс жасап жатыр. Егер біз қазақстандық заңнаманы еуропалық нормалармен сәйкестендіретін болсақ, олар қазақстандықтар визалық режимді жақсартуға дайын тұр, дейді көрме комиссары. Қазіргі уақытта жоспар жобасы үкіметте қаралуда, және жақын арада қабылдануы шарт. Сонда Рәпіл Жошыбаев 19 елдің азаматтары Қазақстанға визасыз еркін кіре алатындығында атап өтті. Үкіметтің қаулысы бойынша 2015 жылдың 16 шілдесінен 2017 жылдың 31 желтоқсанына дейінгі мерзімде Австралия, Венгрия, Италия, Монако, Бельгия, Испания, Нидерландия, Норвегия, Швеция, Малайзия, Біріккен Араб Әмірліктері мен Сингапур, Ұлыбритания, АқШ, Германия, Финляндия, Франция, Швейцария және Жапонияның азаматтары Қазақстанға 15 күнге дейін визасыз ене алады. Оның айтуынша, аталмыш елдің өкілдері Қазақстанға бірнеше мәрте ғана кіре алады. Дегенмен, оларға еңбек етуге, миссионерлік қызметпен айналысуға және төленетін қызметпен айналысуға тыйым салынбақ. Қазақстанда бюджеттік жіктелім кодтары 215-тен 96-ға дейін қысқартылады. Биылғы жылдың шілдесінен бастап осындай өзгерістер енгізілді. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында Қазақстан Республикасы қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Дәулет Ерғожин мәлімдеді. Биылғы жылдың бірінші шілдесінен бастап бензин, дизель отыны мен алкоголь өнімдерінің көтерме және бөлшектік саудасымен айналысатын салық төлеушілер мәліметтерді мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметтер базасына онлайн режимде бере алатын бақылау кассалық аппараттарын қолдануға міндетті. Бүгінгі күні Қазақтелеком акционерлік қоғамы бұл бағдарламаның бірыңғай операторы. Бір тізілімге бақылау кассалық машиналарының 6 жаңа үлгісін енгіздік және пайдалануға болатын тағы 5 үлгінің тестілік сынақтарын жүргізіп жатырмыз. Бүгінгі күні мәлімет бойынша онлайн режимде 5 миллион 600 мың чек ұрланғанын айта кету керек. Дегенмен, бұл көрсеткіш күн санап артып келе жатқан. 2016 жылының 1 қаңтарынан бастап арнайы салық режимін патент жеңілдетілген декларация қолданатын заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлері өз жұмысында пост терминалдарды пайдалануға міндетті. Бүгінгі күні Қазақстанда кредиттік және дебеттік картаны ұстанушылар саны 14 миллион 825 мыңға жетеді. Алайда 66,6 мың салық төлеуші ғана тиісті пост терминалын пайдаланып келеді. Құрметті телекөрермен, мендегі бар мәлімет осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Жандос, сөз кезегін өзіңе берем. Рахмет, Эльмира. Бізді бұл жолда біраз қаржылық жаңалықтармен хабардар қылдың. Ал құрметті телекөрермен, мен әрмен қарай бағдарламамды жалғастырамын. Көршілес облыс Ақтөбе аймағының Нұрпейіс Байғанин ауданының халқы аудан аумағында мұнай қалдықтарын көметін полигон салдырмауға қарсылықтарын танытты. Бұрғылау қалдықтарын көметін полигоннан көз ашпай келе жатқан аумақта тұрғындар демалатын ауаның да қалмағанын, ауыл тұрғындарының белгісіз аурулармен жиі ауыратынын айтып дабыл қағуда. Іргелес жатқан елді мекендердің тұрғындарын тіпті адам екен деп есептемеген компаниялар полигон жұмысына кіріспестен бұрын қарсылықтарын білдірген ауылдықтардың талабын тілшілеріміз ортаға салады. Өрісі малға толы Байғанин ауданында қазір жайылым мен шабындық жер тапшы.
Мұнай қазып жерді қопарып жатқан инвесторлар қаралтын қалдықтарын көрінген жерге шашып кететін болған. Компания басшылары мұндай қалдықтарды полигонға жеткізетін жүргізушілердің салақтығы деп жалтарады. Енді ол аз болғандай Ноғай тауылынан таяқ тастам жерден тағы бір жаңа полигон ашылмақ. Бұл полигонға бөлінген жердің өзі заңнан тыс бөлініп отыр. Өйткені бұл халықпен келісілмеген. Сондықтан да ол жалпы халықтың мақсаты бұл жерге полигон салдырмау. Салдырмаудағы мақсаты бұл жерде әңгіме полигон салдырмау емес, елсізден салдырту. Халықтың көздегенде мақсаты сол. Бұл мәселеге қатысты 500-ге тарта адам қол қойып қоғамдық ұйымдардан араша сұрауда. Соған орай қаладағы барлық қоғамдық ұйым өкілдері бас қосып халықтық тыңдау өткізді. Ынталы топ мүшелері Байғанин ауданындағы экологиялық ахуалдың ушығып тұрғанын айтты. Тіпті өткен ғасырдағы ядролық сынақтың зардабын әлі күнге дейін тартып отырған халық арасындағы түсініксіз аурулар көбейген. Біздің өне ізімізден еріп атқан немерелеріміз мүгедек болып туады, келіндеріміз түсіп тастайды. Сондықтан оған қарсымыз. Бұған дейін жақсы болды, міне 15 баланың анасымын мен. Өзім қант диабетімен ауырамын. Кеше доктор келіп кеткенде осы ауылдың бір 90-ға жақын адамы қант диабетімен ауыратын болды. Соның бәрі осы экологияның әсері емес пе? Экологтар зиянды қалдықтарды көрінген жерге шашып кететін компания өкілдеріне нақты шара қолдана алмай отыр. Өйткені мұнай компанияларының ісіне жауапты ауданда тек жалғыз инспектор ғана бар екен. Қалдықтарды жинап, оны жеңілдетіңіз. Одан тамам зиян өтеп көп болатын сияқты. Сол жерде ашырап кетсеңіз, қанша зияны бар? Бар болып тұр зияны. Халықтың жаппай жаңа мұнай полигонын ашуға қарсылық танытуына да негіз бар. Облыс аумағындағы барлық мұнай өндіретін компаниялар қалдықтарын әкеліп төгетін полигондарға жерасты сулары жақын орналасқан екен. Ал жергілікті тұрғындар аудандағы өзен сулар былғана бастағанын айтып дабыл қағуда. Келешекте емес жақын арада коммуналдық кәсіпорындар тариф құнын тағы да бір есептеп төлем құнының артуына өтініштерін беруде. Мысалы, жарық көзін таратушылар тарифті 25%-ға көтеруді сұрап отырғандықтарын айтты. Оған басты себеп қарашығанақ кен орнында болған апатты жағдайдан трансформатордың істен шығуы көрінеді. Төтенше жағдайдан соң аймаққа беріліп отырған жарық көлемі айтарлықтай азайып, коммуналдық кәсіпорын қуатты көрші Ресейден жоғары бағаға сатып алуға мәжбүр. Сондықтан қазіргі күн кәсіпорын шығынын жабуға аздық етеді. Тақырыпты тілшілеріміз түсіндіріп өтеді. Осындай жағдайдың болғаны жөнінде хабар баспасөз брифингі барысында жеткізілді. Тілшілерге ақпаратты мәлімдеу мақсатында ұйымдастырылған шараға коммуналдық кәсіпорын өкілі, табиғи монополияларды реттеу агенттігі мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және энергетика басқармасы қатысты. Олардың айтуынша, қарашығанақ кен орнында болған өрт тариф бағасына үлкен әсерін тигізгелі отыр. Қарашығанақ кен орнында 5-ші июньде авария алған орнымыз себебінен болып тұр. Қазіргі таңда трансформатор істен шықты. Оны енді барып комиссия анықтап, қарап, қазіргі таңда келіссөздер жүріп жатыр. Ол жерде тұрған трансформатор Францияда жасалған трансформатор. Қазіргі таңда Корея елшілігімен, Корея елімен, Франция республикасымен келіссөздер жүргізіп жатыр. Қазіргі кезде коммуналдық кәсіпорын қызмет ақысын 25%-ға өсіруді сұрап өтініш білдірген. Егер ол бекітілсе, қарапайым тұтынушылар 10 теңгеге, ал заңды тұлғалар үшін 20 теңгеге дейін тариф көтерілуі мүмкін. КПО BB компаниясы апатты жағдайға байланысты электр қуатын таратуды тоқтатты. Бізге тиесілі 18 миллион киловатттың орнына қазіргі кезде олар 3,5 миллион киловатт қана беруге қауқарлы болып отыр. Соның салдарынан 248 миллиондай шығынға баттық. Бұл мәселе жыл соңына дейін шешілмейді. Қазір жағдайды тұрақтандыру үшін жұмыстанудамыз. Астанадағы КПО BB компаниясының басшылығымен келіссөздер жүргізілуде. Сондықтан да 10 тамыздан бастап тарифті көтеруге мәжбүрміз. Ол қызметті айырмас үшін керек болады. Қазірге дейін Батыс энергоресурс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қуат көзінің 40%-ын КПО BB компаниясынан әр киловатына 2,8 теңгеге алып келген болатын. Ал енді бір киловатын Ресейден 11 теңгеге сатып алуға мәжбүр. Құрылған келісім шарт бойынша енді міндеттерін орындай алмаған кен орны коммуналдықтарды осылайша зор шығынға батырып отыр.
поступило уведомление о повышении тарифа с 10. Ағымдағы жылдың 10-шы тамызынан бастап Батыс энергоресурс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тарифті 25%-ға өсіру туралы өтініштерін білдірді. Әзірге біздер бұл сұраныс қаншалықты қанағаттандырылатынын айта алмаймыз, себебі есептеу жұмыстары әлі жүргізілген жоқ. Естеріңізге саламыз, бүгінде табиғи монополияларды реттеу агенттігінде Батыс су арнасының тариф құнын 109%-ға өсіру, жайық жылу қуаттың қызмет құнын 60%-ға арттыру туралы ұсыныстары қаралу үстінде. Растут каждый день, а толку мало. Жағдай көтермейді тариф деген. Күн сайын суға төлеу керек, салқын суға төлеу керек, ыссы суға төлеу керек, газге төлеу керек. Тағы да тіпті ол сөзі ұят жоқ, туалеткеден төлеу керек. Сонда төлеп келгенде 20,000-дай примерно зат төлеу керек коммуналь услуге. Ол қайда кетеді? Ол бір кісі басқарып отыр. Ол сондай миллионер, ол неге қайтын халық көрмейді? Оған коммуналь услугті қиын етіп отыр. Дегенмен бұл сұраныс коммуналдықтардың қалауындай орындалуы екіталай. Бекітілген тарифтер 5 жылға дейін өзгеріссіз сақталады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Бірі өссе, барлығы көше өсетін құм бағасы енді балалардың тіс емханасына да көтерілуі мүмкін. Оған себеп, жақын арада тіс емханасының жеке қолға өтетіні болса керек. Бұл әзірге қала халқының қорқынышымен осылай жортуы. Ал лауазымды тұлғалар жеке қолға өтсе де қызмет құны үкімет тарапынан қадағалануға алынатынын айтады. Расымен де стоматологияның жекеменшікке айналуы қызмет құнының артуына соқтырады ма? Тақырыпты толығырақ тілшілеріміз толықтырады. Бұл стоматология облыстағы балаларға арналған жалғыз емхана. Мұнда 15 жасқа дейінгі балаларға емшаралар тегін түрде көрсетіліп келген болатын. Алайда алда мемлекеттік жеке серіктестік бойынша кәсіпкердің қолына өткен емхананың қызметі не болмақ? Бағалары өсіп шарықтап кетпейді ме? Бұл әрине тұрғындарды алаңдатып отыр. Енді қазірдің өзінде мысалға, қанша халық мысалға, әлі бірайдан кейін келдірейді бізге. Бүйтін білмеймін, қасының оғанды қалай олатын. Тем болейді, қалады ұшы жағыз өсіміз бе. Халық қашты ол? Конечно, қымбаттап кеткен бізге оғанай емес қа ол дейтін. Мен пенсионер мұна жиенімді әкеліп отырым. Бұлай бәлгіз жақсы, постоянно осында келдім. Мен патрибінет тұрамын. Постоянно вежливо принимать эти жақсы. Мәселенің мән-жайын емхана мамандарының өз аузынан біліп көрген едік. Я думаю, что нашим жителям нашего города. Тұрғындардың қызметтердің ақылы болып, бағасы шарықтап кетеді деп алаңдауының еш реті жоқ. Мұнда 15 жасқа дейінгі балаларға тегін қызмет көрсетілсе, ары қарайда солай жалғаса береді. Ал материалдық техникалық жағынан жақсы жетіліп, корпоративтік стандартқа көшетін боламыз. Бүгінде балалар емханасында 80 маман қызмет етеді. Жеке серіктестікпен басқару кезінде де жұмыс орындарын барынша сақтап қалуға үлкен мән беріледі, дейді ақ халаттылар. Біріншіден мемлекеттік жеке серіктестік жобасы бойынша бізде гемодиализдік медициналық көмек көрсетуде, оның бәріне де мәлім, өзінің дейтін нәтижесі бар. Оның нәтижесі екіншіден сенімгерлік басқаруға беру. Соның сенімгерлік басқаруға беру біздің облыстан балалар стоматологиялық емханасы беріліп, оның осы беру процедурасы қазір уақытта бітті. Қазір уақытта жеке меншік басқару алып, өзінің дейтін жаңағы осы емхананың ішінде материалдық техникалық базасын нығайтуға және де жұмысты жаңа тақырыпқа, жаңа жолға қою, осы заманға сай келтіру мақсатында өзінің талаптарын көрсету бойынша осындай жаңа жұмысқа көшудеміз. Гемодиализ орталығының жұмысының жақсы қырынан танылуы, материалдық техникалық жағынан жетілуі сенімді басқарудың нәтижелілігін көрсетіпті. Бұл орайда мемлекеттік мекеме жеке кәсіпкердің жеке меншігіне толық айналып кетпейді. Ал жалпы Батыс Қазақстан облысында жекеге өтетін нысандарда жоқ емес. Бүгінде салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мен наркологиялық диспансерді жеке меншікке беру мәселесі қаралып жатыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпбар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Өткен аптаның дүйсенбісіне тұспа-тұс келген Астана күні мейрамында шаһарымызда 396 отбасы қоныс тойын тойлады. Дүбірлі мерекеміздің құрметіне қаламызда тапсырылған көпқабатты тұрғын үйлерге ие болғандар негізінен тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларымен көп жылдар бойына пәтер кезегінде кезекті тұрғандар. Бұл үйлер үстіміздегі жылы қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында тапсырылып отырған көпқабатты 4-ші баспана. Ал нұрлы жол бағдарламасы аясында қаламызда тағы да 7 тұрғын жайдың құрылысы басталған.
қонысты иелерінің қуанышымен өзіміз барып бөлісіп келдік. Тұрғындардың көптен күткен, сағындырып жеткен су жаңа баспаналары шаһарымыздың Көктем шағын ауданында отауын тіккен. Үстіміздегі жылда тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларымен пәтер кезегінде тұрған тұрғындарға көп қабатты 4 баспана пайдалануға берілсе, соның 3-і Астана күніне тұспа-тұс бүгін, ал 1-і наурыз айында тапсырылған күні кеше. Бұл миллиард теңгенің сомасын құрайтын 9 қабатты 144 пәтерлік тұрғын үй. Тұрғын үй пәтерлері Қазақстан құрылыс жинақ банкінің салымшыларына арналған 50% соларға берілді. 50% өзіміздің қаламыздың кезекте тұрған тұрғындарына арнап берілді. Тұрғындарға су жаңа пәтерлердің кілтін облыс әкімінің бірінші орынбасары Арман Өтеғұлов пен қала басшысы Алтай Көлгінов табыстап, қоныс иелерінің қуаныштарына ортақтасты. Біздің елбасымызға көп рахмет. Көршілер, жаңа қоныс құтты болсын. 3 жылдың ішінде 13 көп қабатты үйлер бой көтерді. Қазіргі күнде 7 көп қабатты үйдің құрылысы жүріп жатыр. Жаңа өздеріңіз көріп естіп отырғандай 396 біздің жерлестеріміз тұрғын үй кілтін қолына алып жаңа қоныс тойын тойлайтын болады. Бір мезетте 396 пәтерлік тұрғын үйге кезекте тұрған және тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне көп жылдар салым салған тұрғындарға пәтер кілттері теңдей 50-50% артық кем бөлмей тегістей табысталған. Жақсыны көрмекке деп үйге енгенімізде біздің көргеніміз су жаңа тұрғын үйлердің асығыстау жасалған кейбір бөлігіне қуанышпен жүрген тұрғындардың өздері де көңілдерін бөлмеді. Бүгін өте қуаныштымын. 6 жыл осы Жилстрой банктың салымшысы болып, бүгін үй алып жатырмын. Сонымен қатар, бүгінгі мейрамдарыңызбен бәріңіздің үйіміз құтты болсын, қоныс құтты болсын. Аталмыш ауданда соңғы 3 жылда 13 үй салынып табысталған, және одан басқа тағы 7 баспананың құрылысы басталған. Соның 3-і үстіміздегі жылы пайдалануға беріледі деп күтіледі. Мінекей, құрметті телекөрермен, осымен бұл апталық күндерімізде күндізбеден жырақ қалып, бізде әрқилы оқиғалардың себебі мен салдарын сұрақ қалып, қажет жерінде сынапталдық. Ендеше осы жерден тұрақталық, келер апта тек жағымды жаңалық қаралық. Жүргізушілерге киім ұсынған Сити Центр сауда ойын орталығы, Купер және Промот бутиктері.